12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Қалыңмал қазақ халқының ескі салттарының бірі. Бұрынғы заманда қалыңмал ақысына үйір-үйір жылқы, отар-отар қой, ірі қара мал берілетін болған. Қазіргі күні қалыңмалдың түпкі мағынасы сақталған менде ақшалай есептелетін болған. Армысыздар, бүгінгі ақсылу бағдарламасында осы мәселе сөз болмақ. Ендеше біздің қонақтарымызбен таныс болыңыздар. Шолпан Батырғалиева, Дәстүрге жол, аналар мүшесі. Мүслима Баймурзынова, Жадыра ансамблінің мүшесі, Гүлбану Базарова, Рудный қаласының тұрғыны, және Мадина Түлегенова, студент, яғни біздің жас келініміз. Қалымсыз қыз болса да, кәдесіз қыз болмайды деген аталарымыз бір мезетте теңін тапса, тегін бер деп те сөз айтып жатады. Демек, бұл бір сөзбен айтқанда құдасына деген бәлкім кешірім де шығар, иә? Ал сіздердің жасау жайында өз ойларыңыз қандай, пікірдесіздер, және де жасаудың ішіне міндетті түрде қандай нәрсе кіру керек? Бастасаңыздар. Енді қаламал іште, қаламал деген біздің жақта енді ол қазір жоқ нәрсе. Оған ал енді бірақ қызға жасайтынымыз белгілі. Енді бұрынғыдай аяғы 7 жастан жасауды дайындау деген жоқ қой, қазіргі заманына қарай, жылына қарай нәрсе өзгереді, ескіреді дегендей. Ақшасын жинап, дәл кетерінде, осындай шығатын уақытына жеткен кезінде бәрінде дүкеннен алып дайын упаковкасымен төсек орнын, кір жуатын машинкасын, енді сосын басқа асығу керекті сол товарларының бәрін дайындап, қыз әйтеуір барған кезінде, әрине ата-енесімен тұрсанда бәрі болған менде, бөлек шығатындай жағдай болса, өз жасауы, өз дүниясы, өзіне жететіндей жағдайға да болуы керек. Өзімде 6 жылдың ішінде бір қызым болды, 5 жылдан кейін туған. Әрине енді алдындағылары болғасын, кішкене солардың жағдайына қарап жүріп, жағдайы да емес, енді ағалары ылғи соның қарауында, сол ешқайда былай-былай шықпай жүріп, өзі кешірек тұрмысқа шықты. Құдайға шүкір, енді бар керек жарақ дегеннің бәрін жасап бердік. Қалыңмал ешқандай сұраған жоқпыз. Құда-құдалардың арасында тоже келісім болды. Біз әлгі кит дегенді, ондайдың бәрін ысырып қойдық. Енді сол екі жас өздері бақытты болсын деген неде ойда болды. Қыз енді бірінші біздің өзіміздің ортамызда жүріп тұрмысқа шықпай жүрді, басқа жерге қызметке барғаннан кейін сол жерден жігіт тауып тұрмысқа шығып кетті. Бір ананың жалғыз ұлы, оларды қыстайтындай болған жоқпыз, әкесі ерте қайтыс болып кеткен екен. Сосын біз өзі екі жақтың тойын, сол құдалығын өткіздік. Одан кейін сол қызды жөнелтіп, бәріміз сол барған жақта тойын өткіздік. Құдайға шүкір, 3 сәбиін тауып, сол жерге сіңіп, ол қалыңмал болмағаннан сіңбей қалды деген емес, мақтаулы келін болып, балаларын өсіріп, енесінің жанында бірге тұрып жатыр. Қазір енді осы Рудныйға көшіп келіп, енесімен бірге тұрып жатыр. Қызым енді сол енесін сыйлайды, енесі көмектеседі. Енді өкінішке қарай жолдасы қайтыс болып кетті. Сол енесінің жанында бірге тұрып жатыр. Жұмысын істеп жатыр, енесі балаларын қарап жатыр. Ешқандай арада қалыңмал болған жоқ деп айтпесе, әлгі кит болған жоқ деген сөз жоқ. Тату тәтті, сондай бірмен-бір жақсырып жатыр. Мен 5 қыздың анасымын, 11 немеренің әжесімін. Мен 4 қыз ұзаттым. Бізде кит болды, ана сүті болды, қоржыны, қалымал деген болған жоқ. Біз қалымал бермедің деп ренжіген жоқпыз құдаларымызбен. Қазір менің сол 4 қызымнан сол 11 немере бар. Қазір енді қалымалды анау шапан, пальто, костюм шалбар, сондай берді ғой біздің кезімізде. Қазір оның керегі жоқ деп ойлаймын, мысалы. Әр жерде тұрғы сол киттер тұрғанда мында барады. Қазір оның орнына жаңашалап, басқа ақшалай болама, или бір жаққа барып келеме, солай істесе, мысалы, сол костюм шалбар, шапандар әлі тұр біздің үйде. Не сыртқа емес, не тойға емес дейсіз. Сол қазір мен 4 қызым жүріп жатырмыз, қалым алмаса да жақсы. Негіз мына жерде жақсы айттыңыз, шапан дегендей. Қазіргі заманда ұлттық нақыштың детальдары, элементтері бар, бірақ кәдімгідей көзге ұратын емес, бірақ оны қазіргі заманда да әрбір жерге кие беруге болады. Соңында менде китті өзгертуге болады. Сандықтың сөзінде. Китті өзгертуге болады. Өзгерту. Енді әрине қыз бергесін, екі ортада былай құдалық жүргесін, дорба, қазақтың әлгі дәстүрі, ол бәрі сақталады ғой, ол болды. Қыз бергеннің назы бар дейді, біраз наздандық қой енді. Тақырып қыз жасауы, қалың мал, мақыр жөнінде екен, ана сүті жөнінде. Енді бұның барлығы қазақтың бұрыннан келе жатқан салт дәстүр десек те болады. Қалың мал ол міндетті түрде емес, ол қалың мал ежелден келе жатқан дәстүр. Мысалы үшін Испандияр Көйбектің қалың мал романы бар, барлығыңыз білесіздер. Ол жерде Ғайшаның өмірі туралы, қалай айтылғаны, оны қалай алғаны барлығы біледі. Енді қалың мал деген, меніңше, екі жақтың келісімен болатын нәрсе. Халықтың дәстүрінен де, халықтан шығып кетуге де болмайды. Мысалы үшін қазіргі таңда енді 2 миллион, 5 миллион деп жатады. Әр халық өзінің несі бар. Әулеті бар, орталықтар болады, өздерінің ағайын туыс деген болады, сол арқылы бәрі келісіп, халық бұлай жалпы айтқанда бұның бәрі халықтың несі. Сол халықтың несінен аспау керек. Халық қалай, мысалы үшін ол қалың мал алған кезде, оны алған атана өзіне жаратпай, ол қызға дүние мүлік апарады, жасау алып барады. Ол да бір жағынан дұрыс. Мысалы үшін бұрынғы кезде қызға жасау апарған кезде міндетті түрде кебеже болатын болған. Ол кебеженің үстіне міндетті түрде көрпе төсек жиналатын болған. Сол көрпе төсектің ішінде апаратын көрпешелер міндетті түрде құралатын болған. Құрақ, не үшін құрақ береді? Құрақ бергені ол міндетті түрде осы шаңырақтың осы құрақтай құралып кете берсін деген нәрсе. Құрақ деген ол бір ғана неден құралмайды, қаншама нәрседен құралады. Көздің біріншіден көздің майы кетеді, екіншіден қолдың еңбегі. Сондықтан оны қолменен жасап, атанадан белгі ретінде тапсырылған. Сосын түс киіз текемет деген болды. Ертеректе ол да атана өзінің қызына әдейі жасалып, мынау қызымның түскиізі, мынау текеметі деп қолдан жасаған. Ол енді қыз жасауына кіреді. Енді ол сол алған қалың малдың былай қарағанда сол заттардың бәрі қалың малдың ақшасына келеді. Енді бұлай жағдай болып жатса, қалың мал алмай-ақ, атана өз міндеті, өз парызы ретінде баласына берем десе, бере беруге де болады. Ол қалың мал деген бұлай үлкейтіп өтене қылатын нәрсе емес, екі жақтың келісімімен, халықтың дәстүрінен асып кетпей орындалатын нәрсе. Қыз жасау деген міндетті түрде болады. Қалыңсыз қыз болса да, кәдесіз күйеу болмайды деген. Енді кәдесіз күйеу болмайды, ол міндетті түрде күйеу келген кезде өзінің жөн жоралғысын жасап келеді. Кәдесін алып келеді. Енді қалың мал деген өте ол енді тұрпайы нәрсе емес. Бұрыннан біз қазақпыз, мына жақта бар, мына жақта деген нәрсе жоқ. Ол қазақтың әдет ғұрпында бар нәрсе. Берсе де, бермесе де ол екі жақтың келісімімен болатын нәрсе. Менің тұрмысқа шыққаныма бір жылдай болды. Бізде екі жақтың келісімі бойынша киіт жаңағындай болмады. Сіздің жаңа жоғарыда айтып кеткеніңіздей, қазіргі заманауи шапандар, жаңағы орнаменттер бар, қазақи жаңағы стильде жасалған. Сондай табысталды, бірақ қалың мал жағы, қалың мал біздің үйде, біздің әулетте мен 11 баланың кішісімін. Бірде-бір қызды тұрмысқа шығарғанда, не бір келін түсіргенде қалың мал тақырыбы қозғалмаған. Қалың мал яғни сұралмаған. Ал ана сүті әке күші деген нәрсе бар екен. Бұның нақты мағынасы неде? Ана сүті деп енді баланы өсірген еңбек шығар, бірақ әке күші деген ұят сөз болса керек жоқ деп ойлаймыз. Неліктен олай дедіңіз? Біздің кезімізде ондай әке күші деген болған жоқ, сондай шығарыпты ғой. Норка шапка береді, әйтеуір. Сол менің шалыма норка шапка берген әке күші деп. Ана сүті деген дұрыс, сен бағып қақтың, оқыттың. Сол үшін береді, ақшалай берді ғой. баланы тәрбиелеуде әкенің де несі бар ма? Үлесі, білмеймін. Бірақ ол ішінде ақыл сұрау ұят дейсіздер ғой, солай ма? Ана сүтінің мөлшері? Ана сүті деген бәрі де анадан өсіп өнеді ғой. Енді бұл жерде ата-ана деп бөлуге болмайды. Екеуінің де қызметі бар бірдей. Енді ана сүті деген ол енді бір саты ана әкеден жоғары тұрады. Ананың табанның астында деп жатады ғой, сол сияқты ата мен әке мен шешені бөлуге болмайды бұл жерде. Ананың сүті, әкенің күші деген ол болады. Енді ол өйткені ол сол қыз балаға ата-ананың қызметі бірдей. Сондықтан ана сүті дұрыс деп ойлаймын. Енді ол кім қалай береді? Екі жақтың тағы да бұл келісімі. Әркім, мысалы үшін, құда жақтан берілетін кісілер өздері біледі. Ойынан қанша нәрсе шығады, соны береді. Мысалы үшін, біз өзіміз ана сүтіне мынанша ақша әкелуің керек деп айтпаймыз. Ол ұят сияқты. Өйткені бәрі де ұл қызды тәрбиелеп отқан ата-аналар, бәрі де келін алып қыз ұзатады. Сондықтан да оны өзі екі жақтың келісімімен қыз алып жатқанша өзі біледі оны. Күштері жеткенше береді. Соғамыз қанағат дейміз. Бәрі заман ағымына қарай ауысып келатыр ғой. Сол бала бақытты болып кетсін, береміз, тауып береміз. Тек бізге балалар бақытты болып кетсе болды. Ең бірінші тілегіміз сол балалар қосылғанда, сол өмір бойы бірге өмір сүрсе деп ойлаймыз ғой. Бірінен сол бірін айырып тастамай, кереметтей тойын жасап, дүркіретіп. Бір жыл тұрама жоқ па, бір ай тұрама жоқ па, кетіп қалып айырылысып кететін адамдар болады. Сосын оның артынан қаншама дау болып жатады. Мен саған бәлем бердім, сен қайтармадың, сондай дау болады. Одан да сол екі бала бақытты болсын, өз еңбектерімен. Мен енді осы бір жеті дегені болды, мынау Астанада бір тойда барып келдім. Екі жақтың да бір-бір жоғы, анау қыз жағы Павлодардан екен. Үлкен апасы тұрмыста, мынау екінші қыз уже 30-ға келіп қалған, и біздің ұлымыз да сол 30-ға келіп қалған. Екеуі бір оқып, бір жерде қызмет істеп, біраз енді күштерін жинап алған. Әке шешесіне айтыпты: тойға бірдеңе сендер шығармайсыңдар, өзіміз еңбегімізбен жасаймыз тойды деп. Соны жасаған тойлары анау Астананың ар жағында фазенда дегендер болады екен, зона отдыха, күшті жерге. Сондай өздері өз күшімен, только анау әке шешесі құдаларына бір-бір подаркаларын өздері жасасты. Павлодарға барып құда түсіп келді. Сосын мында құдалар бірге тойға бірге келіп, осы жерде олардың подаркасын берді. Өте күшті болды тойлары. Екеуі де сол өз еңбектерімен жинаған ақшамен ғана әке шешесін шығындатпай өздері той жасап отыр. Сақалды балалар. Байқап отырсаңыздар, енді қазіргі жастар ата-анасының қадірін біледі, кезінде қалай оқытты, өздерінің жаңағы былай айтқанда ауыздарынан жырып, я балама болсын деп соны істеп беріп жатады ғой. Керемет қалаған университеттеріне түсіп жатады. Соған сай, әсіресе қыздар тарапы өз жасауын өздері жасайтын көрінеді. Көбісі ерте кезден жинап жүреді екен. Сізде бар шығар соның қатарында. Нақты өзіңіздің жасауыңыз неден тұрды, не нәрселерді қостыңыз, толығымен айта өтсеңіз болады бір-бірлеп. Менің жасауым әлі келген жоқ. Анамның сырқаттануына байланысты әлі жасау келген жоқ, бірақ осы уақытқа дейін енді жұмыс істеп келе жатырмыз. Оқып жүріп жұмыс істейміз. Сондықтан жаңағы спальный гарнитур дейді. Соның бәрін ата-анама күш салмайын деп өзім алдым. Ата-анам құр жаңа көрпе жастық, сандық, сол майда шүйде заттарды алып келсін деп ең үлкенін мен алдым. Өте жақсы. Енді қалыңмалы бар болсын, болмасын, қыздың жасауынан қайтседе, қыздың артынан қайтседе жасау барады, өздеріңіз білесіздер, е? Ол қалыңмалға оның мүлдем қатысы жоқ. Өйткені бұл біріншіден қыз баламен екеуінің бірге тұрып кетуіне басты кезеңде қажет заттар, е? Ал екінші кезеңде кейін анасына сөз келеді. Өйткені біздің қазақ халқымыз не істеген? 9 жастан, 7 жастан қыздың жасауын жинаған. Енді өз ойларыңызды айта кетсеңіздер, бәлкім заман талабына сай, нақты жасау неден тұру керек? Қажетті құрал жабдықтарды бір-бірлеп атап шықсаңыздар болады. Сандық керек емес деп айтсаңыздар болады. Қазір ол кезде жинаған уже ескір модадан қалады ғой. Қазір спальный гарнитура, автомат машинасы, тігін машина, тағы немене. Сондай жаңадан сол керек-керек үйдің аспаптары, кілемі, төсек орны, духовкасы, микроволновкасы жатама? Иә, сол, бәрі солай береді. Менде ойым сол, енді төсек орын әрине бәрі ерекше болу керек, қызға дайындағасын. Сосын мынау неде тамақ ішетін бөлменің бүкіл жабдығы болу керек қыздың несінде. Ал енді басқалары керектігіне қарай ала жатады ғой енді. Әр бала. Яғни қолданатын құрал жабдық міндетті түрде болу керек. Қолданатын құрал жабдық. Киім кірмейді оның арасына. Киім кірмейді. Өздері алады ғой киімді. Сосын өздері бірлесіп бірте-бірте алады. Қыз жасауы деген бұл ертеден келе жатқан нәрсе. Қыз жасауына бұрынғы кезде 4 көрпеше, 4 жастық, текеме түскейіз деп сол кәдімгі өзі ананың көзмайын тауысып жасаған нәрсені апаратын. Ал енді қазіргі заманмен салыстырған кезде, мен енді өзімнің немес тек оқығанымды айтып отырмын, бір кісі жазған, келін алған, артынан дүниесіне келіп жатыр, барлық нәрсесін алып келген. Анау кісі енесі үлкен қызметте болған кісі екен, ертеректен осы қызмет жасаған, барлық нәрсесін алып келген, барлық енді үйге не қажет барлығын алып келген. Жарайт болды, барлығын ашық болғаннан кейін айтады, жарайт құдағи жақсы, ризамын, қызметіңіз Алладан қайтсын. Бірақ дейді, мен осы дүниенің бәрін, осы балам мен келінімнің өзінің көз майын тауысып, өзінің жинағанын қалап едім. Мейлі сіз өзіңіздің қолдан жасаған көрпешеңізге, басқа нәрсеңізге қолдан жасағаныңызға мен қарсы емеспін, алып келе беріңіз. Бірақ қалған нәрселерді өз еңбегімен өздері жинау керек еді. Өйткені бұлар сіз барлық дайын нәрсені әкеп беріңіз, мен де берем. Ертеңгі күні бұлар бұл нәрсенің қадірін білмейді ғой. Қайда жатыр. Қазіргі кезде мен қосылмаймын. Жаңағы апасыз білесіз ғой енді. Бұрынғы кезде айтатын қыздың артынан дыбысы шығатын нәрсе бармайды деп. Тігін машинасын қыздың артынан бермеген, пышақ бермеген, қазан бермеген, не үшін бермеген соны. Соны тағы да кітаптан оқысақ, қазанды береді екен. Бірақ қазанды берген кезде ол ұсталған қазан емес қой. Дүкеннен сатып алады қазір. Ал өзінің ұсталған қазанды еш уақытта ешкімге бермейді. Сосын жаңағы ерте кезде қызға жасау берген, ол кезде де болған ерте кезде қыз жасауын берген кезде киіз үй берген. Бірақ киіз үйдің шаңырағын бермеген. Кереге берген, оқ берген, есігін берген, ал бірақ шаңырақ берілмеген. Өйткені шаңырақты ер азамат жақтың өз алу керек. Сол кезде, ерте кезде шаңырақты бермеген. Бірақ басқа киіз үйдің сүйектерін сол ата-анасы қыз жасау ретінде, қызға жасау ретінде берген. Бірақ шаңырақ берілмейді, ер жігіт жақтан өз алады екен шаңырақты. Сонда ол қандай мағына білдіреді? Өзімнің шаңырағым бөткенге кетпесін деген мағынада, мынау қалап, кірпішті қалайды, ол сол сияқты керегені, оғын өзі береді, шаңырақты өзі жігіт көтереді. Жастар соның қадірін білу керек, түсіну керек, қалай еңбекпен келіп жатыр, қалай ата-анамыз осының көз майын тауысты, біз үшін қаншама қызмет істеді. Әрине дайын нәрсе, дайын үй, барлық нәрсе келді. Ұрыс неден шығады? Құр отырыстан шығады. Өйткені олар дүние іздемейді, ақша іздемейді, бәрі жеткілікті. Сондықтан менімше әсте-әсте ретімен болған жақсы секілді. Қызға жасау берсе де, қалың мал алса да, екі жақтың келісімімен солай болған жақсы сияқты. Енді әр нәрсенің өзінің несі бар ғой, берген кезде, бермеген кезде енді айту керек оны. Қазанды неліктен бермейді, пышақты неліктен бермейді, пышақты екі жақтың бір-біріне қарама-қайшылық болмасын деген мағынада пышақ бермейді екен. Сосын апарғаннан кейін бұл енді болып жатыр, дәстүрімізде бар ғой, сатып алады, жаңағы құдалар жақ ақша беріп пышақты сатып алады. А қазанды берген кезде де солай өзінің әр нәрсенің өзінің ырымы бар, сол ырымменен беріліп жатыр. Киіз үйді берген кезде де шаңырағы бермейді дегенді меніңше басқаша да түсінуге болатын сияқты. Шаңырақ деген жаңағы басты нәрсе, киіз үйдегі оны кезінде жігіттердің өздері көтерген ғой. Шаңырақты мысалы үйдің басшысы деп алып, кейін керегесін әйел деп алса, жаңағы сол керегені әйел құрса, кейіннен барып шаңырақтың өзін ер адам өзі құрады дегендей мақсатта сол үшінде шаңырақсыз киіз үйді берген деп ойлаймын. Енді қазанды бұл жерде өзінің ұсталып отырған күнделікті қазан емес қой беріліп жатқан. Ертеректе енді ол жоқ қой, ол замандарда мүмкін сол немен уақыттан айтылған шығар деп ойлаймын. Қазір кезден ешкім өзінің ұстап отқан қазанын бермейді ғой, сатып алады, жаңадан береді. Жақсырменен қазанды болсын, қазанды толсын, жақсы ниетпен береміз. Қазанды бермейтіні, біреуге де бермейтін, сатып алу керек, еле бермейді. қазаның орта емесінің ішіндегі несі, қазаның үшін арысы кетіп қалады деп, сол үшін қазанды бермеген деп ойлаймын. Жаңаға апалар айтып кеткендей, пышақ берілмейді, қазан берілмейді. Менің де жасауымда бұл заттар жоқ. Салтымыз бойынша бұл заттар қарастырылмаған, салынбаған. Мен де бұған келсем. Бірақ мен екі қызыма да дүниесін бердім, қазан бердім. Пышақ бергенім жоқ бірақ. Өйткені сіз сатып алдыңыз ғой жаңа айтқаныңыз. Мен қазанды жаңадан сатып алдым, екі қызыма да қазанды апардым. Сондықтан қазанның тарихын әрі қарай біле қоймаймын. Неге бермеу керек екен? Жақсы, түсінікті. Бұдан бөлек құда қоржын, күйеу қоржын, өлі тірі, жеңгетай дегенде салт дәстүріміз бар екен. Осы жайында бірер мәлімет келтіре кетсеңіздер. Екі жақтан екі қоржын жүруші еді, қазір енді несіне қарай көбейіп жатыр. Қыз кетіп бара жатқанда да қоржын тігіп ала барады, күйеу жігіт келсе де қоржын әкеледі, құдалар араласса да қоржын жүреді арада. Енді оның ішінде мен өлі тірі дегенді білмеймін, мен білетінім. Біздің жақта енді құдалы қоржын не әкелгенде не түрде мына мысалы аруаққа деп не кілем салады. Енді мен кілем салдым, енді не шапан салатындар да болады дейді, онысын білмедім енді, бірақ өзім кілем салдым. Қоржындар енді көбейіп кетті ғой, қазір қарап отырсам бір тойда кейде 20 шақты дорбада ашып атады қоржындарды. Енді әркім өзінің білгеніне қарай, шамасы келгеніне қарай істейді шығар. Құдағи дорба деген де бар. Қазір ерекше құдағиға бөлек кәдімгі салат. Ол енді қазір ол қолдан келетін жағдай ғой, өте ауыр дүние емес. Болған дұрыс деп ойлаймын. Ойбай, сол дорба керек емес дейміз дағы. Дорба ашылған кезде есіміз шығып жаңадан таласып атамыз ғой. Қайсымызға не тиіп қалған, керек еместің бәрін жинамамыз. Қоржын болады. Қамзөлін салады, алтынын салады, әйтеуір. Қызығы өзі, сол тойдың бір қызығы. Қазақтың салты сол. Салты, қызығы сол. Сыйға тарту деген мағына білдіреді екен, е? Сыйға, иә. Ол енді ол есіне ешқандай пайдасы тиіп атпайды ол қоржынның. Әйтеуір сыйға. Бәрі шетке кететін адам ғой. Әлгі өзі күліміз ғой, бір пакетпен барамыз да, 3 пакетті артып үйге қайтамыз деп тойдан. Қызығы сол өзі, сыйға сол. Ал күйеу қоржын деген? Мен айтып берейін, күйеу қоржын енді қалыңсыз қыз болса да, кәдесі күйеу болмайды деп айтады ғой. Бұл күйеудің бұл жерде ең бірінші рөлде ойнайтын күйеу бала. Өйткені ол бірінші қадам басып келгеннен кейін, ол күйеуде міндетті түрде жоралғы жасалу керек. Күйеудің біздің салт дәстүріміз бойынша, күйеудің қалтасына 2 орамал салады. Ол орамалды келгеннен кейін қыз жеңгелері күйеудің қалтасын қарау деп, сол орамалды алып жататын. Сосын ол күйеу қызды алып кеткеннен кейін сол алған 2 жеңге қайтарып әкеліп, сол күйеудің қалтасына сол заттар салады. Өйткені ол жаққа барған кезде күйеудің қалтасынан тағы да сол жеңгелер сол орамалды алады. Бұл менімше алыс берісте тұрған еш нәрсе жоқ, сыйластық сияқты. Енді ол күйеудің жолы өте үлкен болады. Күйеудің, мен ойлаймын, күйеудің барлық жөн жоралғысы жасалу керек сияқты. Өйткені ол ең бірінші қадам басып келіп отқаннан кейін күйеуге жасалатын жөн жоралғының бәрі жасалған ешқандай айып емес. Әбістігі жоқ. Күйеу құдашалардан апарып тастайды, сосын үйіне. Ол күйеуге күйеу аяқ береді, мал береді. Апарып тастаған күйеу соған мал атайды, күйеуге күйеу аяқ дейді оны. Ондай дарым бар, ол да салт. Ата-анасына, яғни құдаларына апаратын қоржынның түрлері бірнешеу. Оның бірі құда қоржын деп аталады. Құда қоржынның күйеу қоржынмен ерекшелігі, күйеу қоржын қыздың үйінде қалады. Ал құда қоржын болса, ішіндегі сыйлықтар таратылып болған соң, құдаға қайтадан сый-кәделер толтырылып, кері қайтарылады. Осындай қоржын түрін сый қоржын немесе құда қоржын деп атаймыз. Осылайша екі әулеттің қуанышына ортақ әкелінген қоржын сый-кәдеге толып, екі отбасының ортасында жүреді. Бұл құдалардың арасындағы қарым-қатынасты жақсарту және бір-біріне деген құрмет, сыйластықтың белгісі болып табылады. Тек қана өлеңмен, әнмен өткізген тойдың шынымен де несі қызық. Біздің салт дәстүріміздің әр қайсының өзіндік бір мағынасы бар. Күйеуді тонау деп те айтып жатыр екен. Бұған дейін өзім пікірлерді оқып қалдым. Күйеудің қалтасын қарау деп айтылады. Иә, соны айтып жатты. Сонымен қоса ішке қызды алып кету үшін кіргенде, енді бұрынғы заманда күйіз үйде ұзатылды ғой, аяқ киімінде жасырып қоятын кездері болады екен, иә, жаңағы тауып берсін десе, ақша беру керек екен қыздың жеңгелеріне. Енді көп қой салт дәстүрлер, ол былай қарағанда әрқайсының оның әр салт дәстүрінің мағынасы бар. Былай қарағанда ар жағына үңіліп қарасақ, бәрінің мағынасы бар нәрсе. Бізде құдалық болғанда, жаңағы мен қолдан кеттім. Бізде құдалық болғанда менің күйеуім, яғни оның жаңағы сіз айтып жатқандай аяқ киімін, менің жаңағы сіңілдерім, інілерім, тіпті жеңгелерім емес, сіңілдерім, інілерім. Және қазір көп жастарда байқаймын, орыс халқында ондай бар, күйеу баланы қинайды. Жаңағыде әрбір тапсырма беріп, соны орындау керек деп күйеу баланы қинайды. Менің жеңгелерімде одан қалыс қалған жоқ, жаңағы сол салтты аламыз, біз дәстейміз деп. Бірақ менің мамам айтты, қазақта жоқ салтты біз қолданбаймыз, ондай жасамаймыз. Қазақта күйеу баланы қинамаған, қазақта күйеу баланы сыйлаған, күйеу баланы қинамаймыз деді. Сонымен құр бір-екі сұрақпен, жаңағы туған күнім, сондай жеңіл-желпі сұрақтармен өтті. Сіздерге әр өңірдің салтынан мәлімет беру мақсатында назарларыңызға бір бейнеролик ұсынбақпын. Менің артынан келген жасауға распаковка чек. Қыздар тұрмысқа шыққаннан кейін артынан жасау беріледі. Менің артынан келетін жасаулар дайын. Қазір коробкадағы нәрселердің бәрін сіздерге көрсететін боламын. Біріншісі көргендеріңізде үлкен тақтаймен оқтаулар. Ал мына коробкадағы грильница. Бұған біз неше түрлі еттерді пісіретін боламыз. Ал келесі бізде блендердің наборы. Асханаға керекті нәрселердің барлығын алып алдым. Бұл эмоциямен мен ет турағышты шығардым. Үлкен электрический мясорубка. Ура, еще вафельница бар. Мә, бізде еще электрический казан бар. Қараңыздар, қандай әдемі. Қазіргі заманға сай самаурынды да шығарып қойған ғой, шәйнегімен бірге. Көлемі үлкен соковыжималкамыз да бар. Тағы да Тиффани ұсынған техникаларымыздың бірі мультиварка. Бұны мен әлі біткен жоқ, ең соңында ең үлкен техниканы көрсететін боламын. Ал мына пылесос маған өте қатынады. Қолға өте ыңғайлы. Ал келесі техникаларды менің жаным көрсететін болады. Мына керамикалық наборды қараңыздар. Еще тура мен қалағандай түсетті екен. Келесі бізде ірі нәрселердің бірі микроволновка. Тамақты осыған жылтып жейтін болсақ, ал мына печкаға неше түрлі выпечкаларды пісіретін боламыз. Наннан бөлек пицца, самса және де пирогтар пісіреміз. Мына коробканың сыртынан айтпай-ақ не екенін түсінікті шығарайық. Бұл диагонал 127 сантиметрлік Samsung теледидары. Маған да хушетке де бәрі ұнады, прям керемет, екеуміз де ризамыз ғой. Бұл бейнероликтен алған әсерлеріңіз қандай? Ойларыңызбен бөлісе кетсеңіздер. Біз мысалы Қостанай облысының адамдарымыз, бұл кісілер оңтүстік облысының адамдары, оңтүстік жағының адамдары. Бір-біріміздің енді білмегенімізді бірімізден бірімізді естіп, не дегенмен қайсы қалдыруға болады, қайсын алуға болады, қайсын қалдыруға болады деген ойға келіп отырмыз енді өзіміз. Енді бірақ өзім енді немерелерге не болмаса қызды тұрмысқа жібергенбіз. Қаншама шығынды ойлаймын. Білмеймін, немерелерім, немере қыздар көп, менде 6 немере қыз, 4 ұл. Енді білмеймін, ол қыздар, немере қыздарды қандай болатынын білмеймін. Ондай көп шығын керек жоқ секілді. Енді әдемі қыз жасау келіп жатыр. Сәні ғой бірақ. Тойдың сәні дейміз. Жағдай келіп жатса, мүмкіндік болып жатса, алып берген ол да жақсы. Бәрі жақсы, жаман деп айтуға болмайды. Өте керемет дүниелер, бәрі қажет нәрсе. Өте жақсы, заманға сай. Қыз жасауын біз шешпейміз, ол халықтың келе жатқан дәстүр, ол өздері халық шешеді оны, халықтан біз асып кете алмаймыз, халықтың бергенін береміз, халықтың алғанын аламыз. Әрине, тұлға болғандықтан бұл жерде бір емес бірнеше пікір болатыны бірден белгілі болған еді. Шынымен де әр өңірге байланысты дүние бұның барлығы да. Және де айта кету керек, бұл жасаудың барлығын қыздың жеңгесі міндет түрде ортаға шығып, барлық әйелді жинап, көрші қолаңның әйел затын жинап, жаңағы заттарды көрсетіп алып шығады. Неліктен жеңгесі шығып ортаға түсіндіреді? Оны жинаған неге анасы түсіндіреді? сөндірмейді. Мұнда бір қандай сыр бар? Біздің елде ол қыз жақтан келген жеңге көрсетпейді. Біз өзіміз келіннің дүниесі келсе, өзіміз келіндерімізге өзімізден кейінгі ретіменен аштырамыз. Ол жеңгесі көрсетеді, оған сосын төсек көрсету деген кәдесін береді жеңгесіне. Бізде жоқ. Міндетті түрде соның кәдесі бар екен. Абысынға кәдесі бар ма? Жоқ, абысынға ол жерде, мысалы, біріншіден оның кілем ашылады. Кілемді ашқаннан кейін кілемге міндетті түрде бір матаны салып келеді. Сол ашқан келінші өз еңбегіменен ашқаннан кейін ол өз алады. Сосын көрпе-төсекті ашқан кезде көрпе-төсекті міндетті түрде немен байлайды. Сол жіпті өзінің еңбегімен шешіп алу керек жеңгесі. Жеңгесі шешіп, сол кезде оның ішінен бір мата шығады. Мата салама, кім не салады соны, сол ашқан кісі өз еңбегіменен ашқаннан кейін өзіне алады. Жаңағы көрсетіліп жатырған бейнебаянда, бейнероликта менің ойымша ол дұрыс. Жаңа қыздың киімі болсын, аяқ киімі болсын, барлығын алып келген, ол дұрыс деп ойлаймын. Өйткені сен келін болып түскенде бәрібір өзіңнің қалауыңды бүйтіп ашық айтып ала алмайсың, қысыласың. Ал ата-анаң алып келіп жатырғасын, ата-анаңа айта аласың, мысалға маған турецкий шуба алып беріңдер деп. Ол да бар иә, бір жағынан. Қысылып, енеңнен қысыласың, мысалға әлі сіңісіп үлгермегесін. Менің ойымша ол дұрыс. Ендеше келесі кезектегі біздің заманауи деп айтамыз, негізінде заманауи емес, енді ислам діні таралғаннан бері келе жатқан тақырыбымыз махр мәселесі. Шариғат бойынша имамдарда түсіндіреді, екі қойдың сомасынан кем болмау керек, қыздың қалауынша беру керек, бірақ жігіттің де жағдайына қарау керек деп бірден түсіндіріп айтады. Махр мәселесіне көз қарастарыңыз қандай? Ол да бір сый ғой. Біздің кезімізде біз өзіміз шыққанда ондай болған жоқ, берген жоқ махр деген. Енді біздің қызымыз да берді ғой, төрт қыз да сол неке қиярда сұрады махр, берді. Оны бермей қойса, күнә деп айтады деп айтып берді. Менің қызым да сол айтыр, алқа алды ғой, сол алқа берді, күйеу бала. Оның енді басқасынан айтпай-ақ қояйын, арасында да біздің кезімізде болмаған дүние ғой, өзімізде таңғалып жүрдік сондай. Сіздердің кездеріңізде мешітте неке қию дегенде болмады ғой дейм, иә? Соны айтпай көрдіңіздер ме? Мен 91 жылы тұрмыс құрдық, отбасы құрдық. Сол кезде мен бірінші тестіп отыр, махр деген нәрсе болған жоқ. Біз мешітке де барған жоқпыз. Біз заңды түрде жолдасымыз екеуміз ЗАГС бөліміне бардық. Сол жерден неке куәлігін алдық. А махр деген сөз мен осы кейінгі уақыттарда ғана естіп жүрмін. Ешқандай еш нәрсе болған жоқ. Сосын былай кітаптарды ақтарып, нені қарасам, осы не деген мағына береді екен. Қарайшы деп қарасам, махр деген ол мынау жастар қазір мешітке барады ғой, мешітке барған кезде ол шариғат бойынша молдалардың айту керек. Ол сол сөзді. Біз мешітке барған жоқпыз. Сосын бізге кім айтады? Біздің кезімізде мешітке барған жоқ. Біз білмейміз оны. А молдалар оны міндетті түрде барғаннан кейін жастар айтады, сен махрға беруің керек, сен алуың керек деп. А сосын кейін оқысам, ол махрға не беру керек дейді. Қазір жастар әрқайсысы әртүрлі нәрсе айтады, көйлек дейді, алтын дейді, не дейді. Ал енді кімдікі дұрыс, кімдікі бұрыс екенін білмеймін, бірақ менің оқығаным берілетін нәрсе 4-25 грамм алтыннан аспау керек дейді. Енді әрі қарай, әркім жағдайына қарай алып бере беру мүмкін шығар. Жақсы, түсінікті. Қазір сол махрдың тақырыбы, негізі сол тақырыптың төңірегінде көп келіспеушіліктер бар, әртүрлі бір ойлар бар. Көбісі жаңа махрдың керек жоқ, сол махрдың кесірінен талай отбасы ажырасып жатыр. Иә. Көп жерде жаңағы осы мәселенің төңірегінде көп талқыға салынған мәселе негізі. Мен де махр сұрадым. Маған мешіттегі имамның түсіндіруі бойынша махр деген жалпы енді құдай басымызға салмасын әрине, бірақ егер де бір жағдайлар болып күйеуімне жаңағы мүгедек болып қалса, я өмірден өтіп кетсе, жұмыс істеуге жарамсыз болса, 3 айдың көлемінде мен және менің балаларым, жаңағы енді ортақ балаларымызды асырай алатындай нәрсе болу керек дейді. Соны я ақша қылдырып, я жалпы күнелтуге жарарлықтай нәрсе болу керек дейді. Сіз не сұрадыңыз? Мен алқа сұрадым. Қазір көп қараймын, мысалға жаңағы TikTok, Instagram желілерінде көлік сұрайды, көліктің қымбат бір түрін сұрайды, керемет бір пәтерлер сұрайды, бірнеше бөлме деп атап. Негізі күйеудің де жағдайына сәл-сәл қарау керек деп ойлаймын. Өзіміздің ата дінімізде айтылған, әсіресе ислам дінінде өзіміздің шариғат заңында қарастырылған, ақыр әсіресе ол міндетті түрде шарт ретінде есептелген жазылғаннан кейін. Мақырды енді уәде берген жағдайда міндетті түрде орындалады. Уәде бермеген жағдайда да міндетті түрде орындалады, белгілі бір мөлшері бар, оның бекітілген. Жалпы көз қарасым жақсы, неге бермеске? Бұлай жақсы нәрсе деп ойлаймын. Менің ойымша негізі керемет нәрсе, бірақ жігіттің жағдайына қарау керек. То есть жағдай нашар болса, қаттың қымбат заттарды сұрауға дұрыс емес, менің ойымша. Мен өз басым мақыр дегенге мүлдем келіспеймін. Енді мына көріп отқан көрермендер айтатын болар, өз енді мақыр алмайтын болғасын айтып отқан шығар деп. Былай статистика бойынша қарасақ, бұрынғы кезбен қазіргі кез салыстырғанда, мақыр болмағанда ажырасу болған жоқ. Қазір қаншалықты мақыр алып жатыр, қаншалықты ажырасу болып жатыр. Бірақ сол мақырдың көлемін имамның көзінше мөлшерін айтып, бірақ алып бермей жатқан күйеулер де бар, я? Меніңше онда тұрмыз. Ол жігітшілік айтылады, ол жерде жарайды алып берем дейді. Әртүрлі жағдайлар болып қалады, алып бермеу мүмкін. Енді мен өзім түбегейлі қарсымын апа. Қазақта сөздер ғой, аттылға ерем деп жайылған таң айырылды. Енді ол бұрыннан келе жатқан нәрсе емес қой, ол ежелде болуы мүмкін енді. Бірақ мен өз басым естігенім жоқ. Қай кезде қызымды неткенде бірінші естігенім. Айырылысу мақырға да қарамайды шығар. Жалпы жастар тарапы дінге бетбұрушылық осы жылдары ұзақ болып келе жатыр. Және жастарда бұның негізгі несін, міндетін, мақсатын біледі деп ойлаймын. Осымен мақыр мәселесі біткен сияқты, я? Тақырыбымыз басталғаны қыз жасауы еді. Қыз жасауы әрине әр үйдің, әр отбасының ерекшелігіне байланысты, өздерінің талғамдарына байланысты жиналатын дүниенің бірі. Сол үшінде кім қалай айтса да, әр адам шынымен де өз қалауынша жасайды. Нағыз ол жерде түйетін қорытынды ойымыз қыздың жасауы екі жастың болашағына бөгет болатындай, немесе бағдар болатындай дүниеге айналмауы тиіс. Біз жалпылай айтсақ та, әр үйдің, әр ата-ананың жасауды дайындауда өзіндік ерекшеліктерінің бары белгілі. Соған қарамастан, сапалы заттар мен әртүрлі талғамға сай дайындалған дүниенің жастардың отбасының берекесі немесе оның табалдырғының берік болуына бұл кедергі келтірмесе екен дейміз.